76-жастағы Махамбет Амантуров COVID-ке қарсы екпені салдыру үшін Алуамет медициналық орталығын таңдаған. Айтуынша, бұл медициналық мекемеде жоғары санаттағы мамандар жұмыс істейді. Сондықтан ең бағалы саналатын өз денсаулығын Алуамет орталығындағы ақхалаттыларға сеніммен тапсырамын дейді. Зейнеткер алдымен екпе егуге қатысты арнайы сауалнамадан өтіп, білікті дәрігердің тексеруінен соң вакцина салдырды. Өз еркімен кеп салдырдым ғой, қазір нормал чувствую өзімді, бәрі жақсы. Өкімет босқа ақша шығын қылып атқан жоқ қой, өзін халықтың қамын ойлап ақша шығарып осында вакцина тауып сол ем жасап атыр. Одан қорқатын ештеңке жоқ. Алла тағала өзі алатын болса олсыз да алады, бірақ сақтану керек. Иә, коронавирусты толық жою жолы вакцинациялау, оны саналы адам түсінуі керек дейді мамандар. Алуамет медициналық орталықта күнделікті коронавируске қарсы вакцина егу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұның бәрі тегін. Ерікті келген тұрғындарды толық тексеруден өткізіп, содан кейін екпе салынады. Біздің медициналық орталықта білікті мамандар жұмыс жасайды. Сондықтан біздің орталықта қорықпай келе беріңіздер, вакцина салдыруға. Мәншүк Мәметов 154А мекенжайы бойынша орналасқан Алуамет орталығында COVID-ке қарсы вакцина егу жұмыстары таңғы сағат 8:00-ден кешкі 20:00-ге дейін жүргізілуде. Ал екпенің бірінші компонентін алған азаматтар 21 күннен соң екіншісін салдыруға келеді. Ақхалаттылар емделушілердің жағдайын үнемі бақылауда ұстайды. Алуамет медициналық орталығында екпе егу жұмыстарына толығымен жағдай жасалған деп айтуға болады. Мұнда арнайы тоңазытқышта Спутник V деп аталатын Ресейден алып келінген вакциналар -18-40 градус арасында сақталады. Екпе егу кабинетінен бөлек екпеден кейін күту залы да арнайы жасақталған. Онда мамандар пациенттерге түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сондай-ақ жауаптылар тұрғындарға жұмыс кестесіне оңай болу мақсатында демалыс күндері де вакцинациялауды жүргізуде. Азиза Мадияр, Антон Семенов, Нұрлан Бексаидов, Нарньюс.